Қытайдың автонарығы жаһандық көлік өндіруші компанияларды алаңдатып отыр. BMW автоконцернінің 290 бойынша есебі көңіл көншітпейді. Алпауыт компанияның Қытайдағы сатылымы өткен жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда 3% аз. Германияның жетекші көлік өндірушісі осылайша соңғы 10 жылда болмаған мәселеден опық жеп отыр. Демек, жыл соңына дейінгі 10% өсім туралы жоспар жүзеге аспайды деген сөз.